Аты шулы Астана ЛРТ-дегі ұрлық ісі бойынша сот тергеуі аяқталды. Тараптар тартысы қылмыстық істер жөндегі мамандандырылған аудан аралық сотта алдағы тыңдауларда жалғасатын болады. Ал бүгін бірнеше айыпталушы өздерін тергеуге қатысудан босатуды сұрады. Олар жалпы сомасы шамамен 5 миллиард 800 миллион теңге болатын залалды төлеу туралы азаматтық талаппен келіспейтіндерін мәлімдеді. Еске сала кетейік, айыпталушы 7 адам бар. Сот олардың әрқайсысының кінәсін дәрежесін анықтап, төлем сомасын тағайындау керек. Процеске қатысушыларының бірінің қорғаушысы шотына ақша түскен компанияларда тергеуге тарту туралы өтініш білдірді. Адвокаттардың пікірінше, бұл істі неғұрлым толық және объективті түрде зерттеуге мүмкіндік береді. Алайда прокурор өтінішті қолдамай, сот іс материалдарына қосып қойды.